Баршаңызға сәлем. Менің есім Сугургали Алдияр, мен Air Astana авиакомпаниясында инженерлік техникалық бөлімінде кіші механик болып қызмет атқарамын. Бүгін мен сіздерге авиатехникер даярлау бағдарламасына қалай оқуға түсуге, оқының қалай болып жатқаны туралы айтып беремін. Жұмыс жеке тексеріс мақсатында бақылау өткізу бекетінде басталады. Одан кейін техникалық орталыққа барып, жұмыс униформасын киіп, ұшақпен жұмысқа қажет құрал-жабдықтарды дайындаймын. Инженер жұмысы маған қашанда ұнайды. Бала кезімен түрлі нәрселерді жөндегенді, жаңа нәрсе құрастырғанды жақсы көретінмін. Бір күні әпкем авиатехниктарды даярлау бағдарламасы туралы сілтеме жіберген. Сол кезден бері осындамын. Авиатехниктарды даярлау бағдарламасы 18 бен 21 жас аралығындағы қазақстандықтарды оқытуға бағытталған. Қатысушылар бағдарламаға түскеннен кейін әуе компания оларды кіші механик ретінде жұмысқа алып, оларға жалақы төленеді. Сол себепті қатысушылар бірінші күннен бастап практикалық дәрістерді бастайды. Бағдарлама аяқталғаннан кейін авиатехниктер EASA Part 66 халықаралық лицензиясы мен сертификатын алады. Бұл лицензия ары қарай инженер болып өсуге мүмкіндік береді. Практикалық сабақтардан да бөлек аудиторияларымызда техникалық дәрістер жүргізіледі. Болашақ авиатехниктер халықаралық сертификат пен лицензия алу үшін емтихан тапсырады. Жұмыс күнім аяқталды. Жатақханаға қайтамын. Барлық басқа қалалардан келген авиатехниктер даярлау бағдарламасының қатысушылары осында жатақханада тұрады. Әлі оқып жатқанымызға қарамастан, Air Astana авиакомпаниясының қызметкерлері саналамыз. Сондықтан әлеуметтік пакетпен, бонустармен қамтамасыз етіліп, әуе билеттеріне жеңілдіктер беріледі. Физика мен математиканы жақсы біліп, авиация саласында жұмыс істегіңіз келсе, бағдарлама сіздерге арналған. Дәл қазір өтініш қалдырып, Air Astana ұжымының бөлшегі болыңыз.